Шағын және орта бизнес дамыған елдер экономикасының 50%-не тен. Біздің елде де кәсіпкерлік саласын дамыту үшін үкіметтен қолдау бар. Кәсіпкерлер палатасы тың жобаны қолға алып, шағын және орта бизнес өкілдері үшін бизнеске арналған үкімет сервисін іске қосты. Бұл жоба Қасым Жомарт Тоқаевтың бастамасымен қолға алынды. Бірыңғай кеңседе бизнесті дамыту үшін барлық мүмкіндік қарастырылған. 25 түрлі қызмет көрсетілсе, оның 8-і мемлекеттік тарапынан берілетін рұқсат құжаттары. Коммуналдық қызмет саласының өкілдері, банктер мен несие беру ұйымдары да осы жерде. Жер қатынастары негізінен жер қатынастары архитектура қызметтері. Ең көп сұранысқа ие қызметтер ол біздің облысымызда. Және де монополистердің қызметі, яғни ол газ, жарық, электр жарық қуаты, және де мынау су мәселелерін беру. Осы монополистердің мекемелердің қызметкерлері осында шоғырланады, және де бизнестің 2025 жол картасы бағдарламасының аясындағы барлық атқарылатын қызмет түрлері бір жерде, бір терезеден қызмет көрсету қағидасын сақтану.